Отбасыларға шақырамыз. Кім бізге көмектесуге әзір? Білесің ба? Сен ұшқанды жақсы көресің ба? Да. Саған қазір мынаның ішінен бір фишканы қарамай алып шығу керек болады, жақсы ма? Ой, бәрекелді. Бізге 108 номерлі фишка түсті. Нам попала фишка под номером 108. Сізді құттықтаймыз. Сізге табыс тілейміз. Бізбен бірге, біздің компаниямен бірге ұша беріңіз. Сол себепті біздің компанияның атынан сізге сый сыйақы беріледі. Ол Бұндай жағдайды күтпеген едім, бірақ ең бірінші регистрацияда мені беріп жатқанда бағанағы фишкаларды, е, Аллам деген, бүкіл мүмкіндік берсе, осыдан ұтсам, негізі білмеймін кімге арнайтынды, бірінші Аллаға деп арнаймын деген. Аман есен сол жаққа жетіп, қызыммен табысу үшін. Қызыма қарадым. Есімім Гүлмира, Қызылорда облысының тумасымын. 5 балам бар. Осы FlyArystan-мен ұшуым екінші рет. Осы ұшаққа билет қызымның сыйлығы. Қызым Италиядан сол жаққа келеді қазір кешкісін. Мен сонымен кездесіп, Түркия елін саяхаттап, қызықтап қайту үшін баратырмын. Мына бүгінгі жайт маған өте өте күтпеген тосын сый болды. Рахмет сіздерге. Шоколад печеньені бөлген кезде сіз ұттыңыз деп жан жағым барып маған қараған кезде барып мен енді енді сезініп жатырмын, шын айтсам, осы отырғанда сезініп жатырмын. Күтпеген жағдай тосын сый болғаннан кейін енді енді жүрегім лүпілдеп, өзіме қайта қайта көзіме жас келіп, ай, шынымен қуаныштымын. Мынау жасап жатқан мүмкіндіктеріңіз адамға осындай неде титтей болса да, титтей емес, мынау үлкен сый, шын айтсам, үлкен сый. FlyArystan-нан негізгі жақсы жақсы осындай сыйларды күтуде болыңыздар, сеніңіздер, алдамайды деп үміттенемін. Өйткені менің өзім іштегі үмітім ақталды.